Емханаларға тіркелу науқаны аяқталды. Тұрғындарға қалаған емдеу мекемесін таңдауға 2 ай көлемінде мүмкіндік берілген болатын. Бұл сәтті 18 мыңнан астам солтүстік қазақстандық пайдаланған. Дана Сәлімқызы толықтырады. Бұл тіркелу науқаны екі әдіспен жүргізілді. Тұрғындар емханаға тікелей өздері барды, немесе электрондық қолтаңба арқылы, яғни онлайн қызметті пайдаланды. Азаматтардың басым бөлігі бұрынғы әдісті пайдалануды жөн көрген екен. Олар ақылатты абзал жандармен тілдесіп, кеңес алып, кейін ғана емдеу мекемесін ауыстырған. Мұндай мүмкіндікті көбіне келесі санатқа кіретін жандар қолданған. Зейнеткерлер, мүгедектер, бала кезінен мүгедекке заң бойынша тағайындалған қамқоршылар, қорғаншылар не қамқоршылар, патронат тәрбиешілер, жазасын өтеп жатқан адамдар, студенттер, мерзімді қызметтегі әскери қызметшілер, шет мемлекеттерде туған балалар, тіркеуді сенімхат бойынша ресімдейтін адамдар. Емхана таңдау құқығын былтыр 40 мыңнан астам солтүстік қазақстандық пайдаланса, биыл 19 мыңға жуықтайды. Оның 5,5 мыңнан астамы egov.kz веб-портал арқылы тіркеліпті. Бұл сандарды салыстыруға қарасақ, былтырғы жылмен салыстырғанда 3 есеге бұл кем. Бұл нені айтады? Бұл біздің халықтың енді өздерінің тұрақты тұратын жеріндегі емханаларында қалғандарын айтады. Яғни олар өздеріне сол емханада ары қарай қызметтерді, медициналық қызметтерді алатын болады. Егер мысалы адамдар тіркелмесе, олар автоматты түрде өздерінің бұрынғы емханаларында қалады. Жалпы науқан барысында азаматтарға қаланың қай аумағында тұрса да қызмет сапасы көңілдерінен шығатын емдеу мекемесін таңдау мүмкіндігі берілді. Дегенмен мамандар тұрғындарға медициналық ұйымды тұрғылықты жеріне жақын жерден таңдауға кеңес берген екен. Емханаға тіркелген уақытта бірнеше принциптерге қарау керек. Ол негізгі принцип әрине емхананың үйдің жанында немесе жұмыс істейтін орнына жақын болуы. Және екінші принцип бұл отбасылық принцип, яғни бір емханада отбасылық түгелімен бір жалпы практика дәрігерінде қаралатын болса, әрине дәрігер осы отбасындағы адам мүшелердің барлығының денсаулықтарын біледі, сондықтан дер кезінде көмекті көрсетуге бұл ыңғайлы дәрігерге де және медициналық көмек алатын семья мүшелеріне де бұл әрине өте ыңғайлы. Биыл өңір бойынша тіркелу науқанына 17 медициналық ұйым қатысты. Оның 13-і аудандық деңгейдегі емханалар болса, 4-і қалалық. Науқан аясында қаралатын емдеу мекемесін ауыстырған жандар сол нысандағы медициналық қызметке келесі жылдың қаңтар айынан бастап жүгіне алады. Ал оған дейін бұрынғы емдеу орнына баруы тиіс. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.